Ассалаумағалейкум баршаңызға. Бүгін біз сіздерге жайнамаздың тігілу жолын көрсететін боламыз. Бұған керекті материалдар: жайнамаздың бетіне өзіңіздің қалаған матаңызды қолданасыз. Менде турецкий матовый көк түстен, және ортасына бір қабат синтефон қоямыз. Және астар менде бамбуковый сатин, негізгі матаңызбен түстес болған жөн, бірақ менде бары осы. Және де тесма, жайнамазды әдемілеуге, және де шашақ. Ал ендеше бастаймыз. Алдымен матамыздың енін 73 сантиметр қылып, ұзындығын 1 метр 15 сантиметр қылып қиып аламыз. Менікі бірақ матамды қазір өлшеймін, мен үйдегі бар матадан жасап жатырмын. Жетіп тұр екен. Енді осы матамыздың түгін жоғарға қаратамыз. Түгін жоғарға қаратып, қақ ортасын өлшеп тауып аламыз. Және де бізге мынандай қатты қағаздан үлгі жасап аламыз. Қазір мына матамызға сызу үшін. Алдымен ортасын белгілейміз. Осылай ортасын белгілеп аламыз. Енді мынау жайнамаздың ортасына сырып тігуге осылай узор жасаймыз. Мына шетінен 20 сантиметр төменге ысырамыз. Осылай сызып аламыз. Енді мына жағын сызамыз. Неке осылай сызып аламыз. Енді төменге қарай осылай қақ ортасын сызып, екі шетін өлшейміз. Мына шетінен 12,5 сантиметр қалдырып, тағы да сызып аламыз. Мына шетінен де 12,5 сантиметр қалдырамыз. Енді осыны ұзын сызық қылып қосамыз. Мына шетінде сызықпен қосамыз. Енді мына жайнамаздың аяқ жағынан 20 сантиметр қалдырамыз. Мінекей осындай сызық шығады. Енді арасына біз синтефон салып сыратын болғандықтан, синтефонымыздың үстіне
матамызды қойып, синтефонның көлемінде матаның көлемімен бірдей қылып, екі жағынан сәл артықтау аламыз да қиып аламыз. Мінекей осылай синтефонның үстіне қойып, мына сызықтардың жан-жағынан инемен қозғалмас үшін түйреп шығамыз. Жан-жағынан где-то 2 сантиметрден қалдырсаңыз болады. Төрт жағынан да 2 сантиметрден артық қылып қалдырсаңыз болады. Мына шетінен де 2 сантиметр артық қылып қалдырасыз. Төрт жағынан да осылай қалдырасыз. Енді осы сызған сызықтарымызды инемен түйреп аламыз. Ол қазір үстіне сырып тіккенде қозғалып кетпес үшін инемен түйреп аламыз. Тегіс жерге жатқызамыз. Осылай иненің бәрін түйреп шығамыз. Ол қазір мына бетін сырып жатқанда қозғалып кетпеске жақсы. Енді осы сызған сызғымыздың үстінен осы матамен түстес жіппен тігіп шығамыз, бір тігіспен. Сосын ортасынан сызық жасап, соңында үстінен сырып шығамыз. Сыртын сызған кезде бірден ішінде сызып алсаңыздар болады. Мен бірден сызбаған себебім, қазір мына сыртқы сызықты тігіп жатқан кезде қолмен мына бор кетіп қалады. Сол үшін сызбадым. Бірінші сыртын тігіп алып, содан кейін барып сызамын. Ал енді жаңа сызған жерімізді сызықтарымыздың үстінен бастырып, осындай түсті жіппен тігіп шығамыз. Тіке тігіспен. Екі жағынан осылай ұстап отырамыз. Екі жағынан міндетті осылай басып ұстау. Бұрылысына келгенде жаймен басып бұрыламыз. Артық жіптерді қиып тастаймыз. Артқа бұрылып жүргіземіз. Мінекей осылай тігіс жасаймыз. Енді осы тігілген жердің ортасын ромбик қылып сызықтар жүргізіп шығамыз. Қарама қарсы қылып сызып ромбиктар сызып шығамыз. Тек тігілген тігістің ішін, сыртын емес, ішін тек. Ал мінекей осындай қылып ромбик қылып жаңа тіккен тігістің ішін сызып аламыз. Ровно бірдей қылып әдемі алып сызамыз. Енді осы сызған сызықтардың үстінен тіке тігіспен тігіп шығамыз жүргізіп.
Мына сызған сызықтарымыздың үстінен тіке тігіспен тігіп шығамыз. Бірақ тіккенде мына сызықтан сыртқа шығармаймыз. Осы сызықтан бастап мына сызыққа дейін. Мынадан мына жерге дейін сызықтан шығармай осылай тігіп шығамыз. Бір артқа жүріп бекітіп аламыз. Артқа жүріп тағы да бекітеміз. Осылай бәрін тігіп шығамыз. Артық жіптерді қиып отырамыз. Мінекей бір бағытын тігіп шықтық. Енді қарамағы барысы бағытын тігіп шығамыз. Сонда ромбик узор түседі. Жаңа сызған сызығымыздың үстінен тігіп шығамыз. Мінекей қарама-қарсы бағыттыра тігіп болдық. Осындай әдемі болып сырылады. Бұны кәдімгі қол машинамен де, жаномемен де тіксеңіздер болады. Міндетті менікіндей машина емес, кәдімгі жаноме машинамен, қара машинамен де тіксеңіздер болады. Осындай болып шығады. Енді келесі осындай қылып, манағы үлгімізбен үстіңгі жағын сызып қиып аламыз. Мына қағаз, қатты қағазбен үстіңгі жағынан сызып қиып аламыз. Манағы ортадағы сызыққа қоямыз. Тең қылып қойып, осылай сызып шығамыз. Мінекей осындай сызық болады. Енді екінші жағында қарама-қарсы жағын солай сызамыз. Сызықпен теңестіріп қоямыз. Матамызды тегіс жатқызамыз. Басып тұрып осылай сызып аламыз. Енді осы тігістің үстінен де басып тігіп шығамыз. Екі жаққа тартып отырамыз. Бұрылыстарын әдемі бұрылып, мінекей осылай жаңа сызған сызығымыздың үстінен әдемілеп тігіп аламыз. Енді мына шеттерін де осылай ашылып тұрған шеттерін бәрін бастырып тігіп шығамыз матамыздың үстінен. Қазір артық синтефонды қиып тастау үшін. Осылай шетін тігіп шығамыз. Мінекей болдық. Енді осы манағы тіккен тігісіміздің шетінен 2-3 мм қалдырып, қайшымен қиып шығамыз.
осы тігісіміздің сыртын айналдырып қайшымен қиып шығамыз. Және де мына 4 жағының да, қалған 3 жағының да артық синтефонын қайшымен қиып тастаймыз. Бәрін айналдырып қиып шығамыз. Мына артық синтефонды қайшымен матамызбен теңестіріп қиямыз. Мына артық қылып алған себебім, сырып тіккенде кішкене синтефон қозғалады. Сол үшін артық қылып алдық. Енді сол жерлерін, артық жерін қиямыз. Жаңағы сызығымыздың, тіккен сызығымыздың шетінен 2 мм қалдырып, осылай айналдырып қиып шығамыз. Мінекей, жайнамазымыздың бас жағы осылай болды. Енді астарлаймыз. Астарымызды тегіс жерге жайып, оның үстіне жаңағы сырып тігілген бөлігімізді қойып, бірдей қылып жан-жағын қоямыз да 2 сантиметрден 4 жағынан артық қылып астарды қиып аламыз. Астарымызды бірдей қылып 4 жағынан қалдырып қиып аламыз. Астарымызды қиып алдық. Астарымызды қиып дайындап алдық. Енді тігіп шығамыз. Лапканың бойымен тігіп шығамыз. Егер қозғалып кетеді деп өзіңіз сенімсіз болсаңыз, енемен түйреп алыңыз. Мен бірден тігіп кеттім. Осылай айналдырып шығамыз. Манағы бастаған жерімізге жақындағанда айналдыруға кішкене қуыс қалдырамыз. Мына жерге дейін тігеміз қазір. Мінекей, мынандай кішкене қуыс қалдырамыз айналдыру үшін. Ал енді осы жерде бір айта кететін жайт. Мына жеріміз дөңес болып келгендіктен, бұрылатын жер болып келгендіктен, мынаны оң бетіне айналдырғанда жиырылып тұрмасы үшін, тегіс жату үшін, мына тігілген тігіске дейін 1-2 мм қалдырып осылай қиып шығамыз. Осылайынан қиып шығамыз. Оң бетіне айналдырғанда мына дөңес жер тегіс айналып, тегіс жату үшін. Ал егер қимасаңыз, оң бетіне айналдырған кезде мына жері тегіс жатпайды. Сол себепті осылай тігісті қиып жібермейміз. Тігіске 1-2 мм қалдырып осылай қиып шығамыз. Екі басында солай жасаймыз. Мына бетінде солай жасаймыз. Енді манағы қалдырған кішкене қуыстан осылай айналдырамыз.
оң бетіне айналдырамыз. Мынау жаңағы қайшымен қиған жеріміз. Міне осылай болды. Енді осының үстінен шет жағынан тесма қойып, мына ақ тесманы қойып, тігіп шығамыз. Алдымен мына аузын қолмен, ине жіппен, көрінбейтін тігіспен тігіп шығамыз. Жібімізді сабақтап аламыз. Көрінбейтін тігіспен тігіп шығамыз. Ішінен білдіртпей инемізді кіргізіп алып, түйіншегімізді ішіне саламыз. Енді бірінші астарды, сосын үстіңгі бөлігін бірінші мына жіптің басталған жерінен, мына астарында сол жерден бастап іліп аламыз. Және астарда қай жерден шықса, үстінен де сол жерден бірге ілеміз. Сосын тартамыз. Мінекей. Тігіс көрінбейді. Енді шетіне осылай тесмамызды тігіп шығамыз. Басын кішкене қайырып аламыз. Астар мен үстін бірдей қылып қоямыз. Енді бұрылысына келгенде әдемілеп бұрыламыз. Асты шығып кетпеу керек. Астары үстіне қарай былай шығып кетпеу керек. Тең қылып қоямыз.
Міне осылай айналдырып тесманы тігіп шығамыз. Ал астыңғы жағына тесма тікпейміз. Бұл жерге шашақ тігеміз. Шашақ өзіне түстес қылып аламыз. Басын сәл ішіне бір қайырып, 1 сантиметрдей осылай қайырып аламыз. Сосын қойып тігеміз. Шашақтың тесмасымен бірге жайнамаздың астын бірдей қоямыз. Қисық тікпейміз. Мына жиегі мен жайнамаздың жиегі бірге жату керек. Астарды астына қарай қайырамыз. Артық жіптерді қайып отырамыз. Кішкене 1 сантиметрдей қайыруға алып қаламыз да, ішіне қарай қайырып тігеміз. Айналдырып тігеміз. Асты қайырылып жатқан жоқ па, жиырылып жатқан жоқ па, соны қарап отырамыз. Егіс жатқызамыз. Жүргізіп бекітеміз. Болды, жайнамазымыз дайын, шашағы дайын. Ал достар, осымен видеомыз соңына жетті. Алдағы уақытта тағы да пайдалы видеолар шыққанын қаласаңыз, біздің каналдың дамуына үлес қосып, жақындарыңызға таратуларыңызды сұраймын. Лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаймыз. Хош, сау болыңыздар.